Армыстар, қымбатты көрермендер, сіздермен бірге мен Айжан Ильяс қыза. Назарларыңызда тиімді бизнес жобасы. Бұл сәтті іске асқан бизнес жобалар мен кәсіпкерліктің қыр-сыры жайлы айтары бар бағдарлама. Ал бизнес тиімді әрі табысты болу үшін ұтымды идея қажет екені сөзсіз. Жоба аясында ондаған бизнес жоба жайлы баяндап, сол кәсіптің кілтін ұстаған іскерлермен таныстық. Реалитеге арнайы ел ауқымда іске асырылып жатқан бизнес жобаларды таңдап алдық. Қазіргі уақытта бизнестің қай түрі аса сұранысқа ие екенін айқындауды осы жобада мақсат тұттық. Бағдарламаға қатысқан әр кәсіпкер бизнестің заңдылықтары мен ережелерін көрерменге барынша түсіндіруге тырысты. Ендеше бағдарламамыздың қорытындысын шығармас бұрын таңдауға түскен сәтті жобаларға тағы да бір шолу жасап өтейік. Бағдарламада басты кейіпкерлеріміз Айханым мен Айгерім кәсіпкерлермен танылысып, өздеріне бизнес жобаны таңдап алды. Соның ішінде өздеріне ұтымды бизнес идеяны табу үшін кәсіпкерлердің кеңесіне көмегіне жүгінді. Бұл жеке кәсіп ашуға талпынған жанның әрқайсысы жасайтын басты қадам. Осындай сәтті жобалардың алғашқысы ұлттық салт-дәстүрге негізделген бизнес жобалары. Иә, қазір бизнестің осы түріне сұраныс аса жоғары. Бірінші өз үйге жасадық, одан кейін таныстар бастады тапсырыс беруге, о, мынау әдемі екен, маған да керек деп. Басында айтсам, көп емес, көп болса бір 500 мың теңгемен бастаған жармыз. Біздің осы сөмкелеміне келудегі бір тағдыры мақсатымыз, басты мақсатымыз ол өзіміздің рухани мынау құндылықтарымызды дәріптеу. Анам кішкентай езімде тоқып және тігіп үйреткен етін. Сол есіме түсіп ойладым, менің ісім осы болсын. Анамның еңбегі жерде қалмасын. Мен өзім мамандығым бойынша осы дизайнерлік оқуға түскенмін. Содан бері кәсібімді қызығушылықпен бастап кеттім. Қаншалықты көп өзіңіз адамдарға таныстырасыз, соншалықты сізде сату мүмкіндігі, товарды өткізу мүмкіндігі жоғары. Екінші бағдарламада кейіпкерлеріміз туризм саласында кәсіп бастаудың кілтін іздеді. Осы салада іс бастаған бизнесмендер өз тәжірибесімен бөлісіп, заңнама тұрғысынан қандай дұрыс қадам жасау керектігі жайлы ақыл кеңесін ұсынғанын еске сала кетейін. Алакөлдің шығыс жағасына Алматыдан 21-ші жылдың қазан айында көшіп келдік. Әрине, бұл жердегі бәсекелестіктің жоғары екені айдан анық, туризм саласында жалпы бәсекелестік әрдайым деп барады ғой. Неге осы бизнес деп көп адам сұрайды? Бұл бизнестің ең бастысы таңдағанымыз Қазақстандағы туризмді дамыту. Честно сказать, шынымды айтсам, Алматыға Қазақстандағы бірінші Глэмпикке жол тарту бізге шабыт берді. Өзіміз қуандық, риза болдық барғанымызға. Для такого направления, как глэмпинг, нам нужно... Глэмпинг сияқты туристик бағыт үшін бізге үлкен көлемді, тіпті әрі елді мекендерден және өзге қонақ үйлермен демалыс орталықтарынан қашығырақ орналасқан жері қажет болды. Шамамен екі ай іздегеннен кейін біз бұл жерді таптық. С кем не разговаривали? Просто пожили. Ешкіммен сөйлеспедік, тек демалдық, тұрдық, қарадық және негізінде мұны істеуге болатынын түсініп, біздің жерде бұдан кем емес екеніне көз жеткізіп, жұмысымызды нөлден бастауға бел будық. Қаржыгер ретінде кез келген істі, кәсіпті бастағанда әр басшы алдағы 5-3 жылға даму жоспарын құруы керек. Қалыпты даму кезеңіне де, дағдарыс кезеңін де ескеріп, атқарар істің жоспарын құрған жөн. Орманның ішінде демалыс орнын ашу қаншалықты қиын болды? Енді қаншалықты қиын болған кезде қиыншылық туындаған бірінші мәселе ол қаржы жағы. Бағана инвестиция жағынан екіншіден жаңағы строй материалдың бағана бағасын өсу. Мен бастысы осы екеу ғана негізі қаржы мен жаңағы строй материалдарының бағасын қымбаттауы ғана деп. Кейіпкерлеріміз әлеуметтік кәсіпкерлікті де назардан тыс қалдырған жоқ. Әлеуметтік кәсіпкерліктегі сәтті жобаларды саралап, кәсіптің осы түрін тиімді бизнеске айналдыра білген іскер жандармен кездесті. Әлеуметтік кәсіпкерлік арасында біз айтарлықтай бәсекелестік жоқ. Неге десеңіз, себебі
көбінесе бір-бірімізді танимыз, бір-бірімізге қолдау көрсетуге тырысамыз. Дүние өзің жақсы көріп, өзің сүйсініп жасаған дүниеден кәсіби өндіріспен айналысу, ол екі түрлі дүние. Сіздердікі күшті. Вообще тоқтамаңыздар, осын жалғастырыңыздар деп айтқаннан кейін кішкене мотивация күшті өседі. Алған білімін практика, тәжірибе жүзінде де іске асыру керек. Бір мемлекет ол сан өте үлкен, оны соның бәріне ол бір мемлекет, бір министрлік жетпеуі мүмкін. И жетпейді де, министрліктің жалпы мемлекеттің айналысатын мәселесі өте көп. Біз солай кішкене болса да өз үлесімізді қояйық. Қиындыққа мойымай бастаған істі соңына дейін жеткізу бизнестің басты қағидасы. Оның сырын 4-ші бағдарламада инклюзивті кәсіпкерлікті қолға алған бизнесмендердің іскерлік жолынан көрдік. Бұл баршамызға үлгі боларлық игі іс. Өзімізге сұрақ қойды, кімді аламыз жұмысқа? Кімді аламыз деген мен айттым. Мен аламын. Тек осындай шептеу-шептестік адамдарды оламыз. Өз басымыздан өткеннен кейін оқу бітірген қыздарды, балаларды, олар опыт работы керек. Мен көзі көрмейтін және көзі нашар көретін жандарға арналған республикалық интернатта оқыдым. Массаж ісін қолға алдым. Медициналық жоғары білімім бар. Міне содан бері 27 жыл бойы массаж жасайтын маманмын. Өмір болған соң қиындықтар болып, арбаға таңылғаннан кейін сол кісілерге мотивация болғым келеді. Мен өмірдің қиындықтарын көрдім, содан қалай шығу жолдарын білдім. Өсімдік шаруашылығын кәсіп етіп таңдаған іскер жандармен кездесудің реті түсті. Кәсіптің бұл түрі шынымен де тиімді екеніне көз жеткіздік. Айханым мен Айгерім осы бизнестің де қыр-сырын білмекке барын салды. Энергия ресурстары тауардың өз бағасының қомақты бөлігін қамтиды. Ол рас. Сіздің жылжайдың тұрған жеріңізге байланысты 20-30%-на шейін шығуы мүмкін. Сіздің жылжай тұратын жеріңіздің табиғи климатты ескеру керек. Суық па, ыстық па, оңтүстік па, солтүстікте ма? Осы Құлпынайдың кәсібімен біз айналысып жатқанымызға 4 жылдан асты. Басқа жаңағы сол Құлпынайды білетін институттардан көп сондай мәліметтерді сұрап алып, біздің қазақстандық жұмысшыларымызды үйретіп жатырмыз. Ойлана келе, кейінгі ұрпағым дәрісіз, экологиялық таза, жеміс жесе деген оймен шаруашылығын қолға алдым. Кейде кең таралған кәсіпті іске асыру әлдеқайда қиын сияқты көрінетіні рас. Алайда кең таралған бизнеске ерекше сипат беріп, өзгертіп тіпті басқа қырынан ашып жататын іскерлер арамызда жетерлік. Тиімді бизнес жобасының осыған дейінгі санында мал шаруашылығын қолға алып, ісін өрге жетелеген іскер азаматтармен таныстырдық. Сонда енді мен қазір осы жасыма келіп 10-15 мың теңге бағам деп отқанда, неге енді біздің 20-25-тегі, 30-дағы жастарымыз бір дым болмаса бір 100 деп бақпайды. Осындайлардан сіздер ләззат алатын шығарсыздар. Өзімізді демаламыз, келген адамдарды бабын тауып, жақсы демалсын деп, керек нәрселерін беріп, кеткенде ризашылығын айтып, рахметін айтып, тағда келіп тұрады. Саланы бірінші таңдап алу керек. Сосын барып бұл салада жұмыс жасау керек. Кішкене өзі там бір жыл, екі жыл сол салада өзі үйренеді. Не істеу керек, қалай екен. Сознание людей заложено то, что вот если ты пасешь овец, значит ты вот какое-то низшее сословие там и так далее. Но, конечно, это глубокое заблуждение. Конечно, это будет трудностью для тех, кто начинает. Вот, но этого не надо бояться. Не надо бояться ответственности. Надо идти вперед и все у вас получится. Отбасы кәсіпкерлігін ашуды армандап жүрген көрермендерді де ұмыт қалдырған жоқпыз. Айханым мен Айгерім әр өңірде кәсіптің жүгін бірге көтерген отбасылармен танысты. Осылайша отбасы кәсіпкерлігі тиімді бизнес екеніне куә болдық. Отбасылық кәсіп ол тәуекел. Өткені, мысалы, карантин уақытында біздің толық отбасымыз табыссыз қалды. Бірақ жақсы жағынан қарасақ, ол ең маңызды нәрсесі отбасылық кәсіпте ол сіздің осындай сенімді серігіңіз бар. Екеуміздің мақсатымыз бір болғандықтан бір-бірімізге жігер беру өте жақсы болды. Арманымызды, мақсатымызды бір болғаннан кейін соны ойладық. Отбасылық бизнес енді жақсы деп өзімізге. Трудности семейного бизнеса в том, что нужно научиться распределять обязанности дома, это одно, а на работе это совершенно другое.
бір адамды біз жақсы емдемесек, ол 9 адамға біз жаман екенімізді айтады. А егер біз жақсы істесек, ол бір адамға, кем дегенде бір адамға ұсыныс береді. Айханым мен Айгерім кәсіптің қай түрін таңдағанын білетін уақыт келді. Кейіпкерлеріміз бірнеше апта бойы еліміздің түпкір-түпкірін аралап, сәтті іске асқан бизнес жобалардың қыр-сырын білуге тырысып бақты. Сонымен Айгерім мен Айханым бүгін студиямызға келіп үлгерді. Ендеше сауалды өздеріне қойып, нақты осы уақыт аралығында қандай бизнес таңдағанын сұрап білейін. Қош келдіңіздер қыздар. Қош көрдік. Осы уақытқа дейін бірнеше бизнестің түрін көріп, енді қалауларын біреуіне түскен шығар. Қайсыңыздан бастаймыз? Айханым. Айжан, дұрыс айтасыз, осы күнге дейін қаншама бизнес түрін көрдік, қаншама кәсіпкерлермен сұхбаттасып, ол кісілердің қалай осындай деңгейге жеткендерін де тыңдап қайтқан болатымын. Шыны керек, әрине, қандай да бизнес бастау үшін үлкен жігер керек, талпыныс керек. Және бизнесті бастау оңай көрінгенімен ол өте қиын. Шыны керек, өте қиын. Және сол жұмысыңды өте қатты жақсы көрім керексің. Өзіңді 24 сағатқа өзіңді толық сол бизнеске арнау керексің. Басында міндетті түрде солай болады. Бірақ одан кейін әрине талмай еңбек етсең, аяғында әрине жемісін көресің. Оған өзің көзіңде жетті. Енді таңдауға келетін болсақ, енді мен өзіме бір ерекше таңдау жасадым. Басында шыны керек сондай таңдау жасаймын деген ойымда болмады. Алдында отбасылық бизнесте мен бір мейрамхананы түсірген едім. Шын айтсам, мейрамхана бизнесі мен үшін өте қиын бизнес ретінде қабылдайтымын. Бірақ кәсіпкермен өзім сөйлесіп сұхбаттасқаннан кейін бизнесі қалай оңай жүргізуге болатын, қалай дұрыс бастау керектігіне көзім жетті. Содан кейін осы сала маған шыны керек ұнап қалды. Бірақ белгілі қиындықтар бар. Оған сәлден соң, сәлден соң келеміз оған дейін. Айгерім, қаншама кәсіптің көзін ашып, барып, көріп, көз жеткізіп, осы уақытта қайсына тоқтам жасадым? Ең алдымен біз кез келген дүниеден кәсіп ашуға болатыны көз жеткіздік. Екіншіден, оңай олжаға, ақшаға, табысқа кенелем деген иллюзиядан арылдық. Жаңағы ет сататын бар, тігіні бар, мейрамхана, клиника, кез келген салада. Сол оңай болмайтыны көз жеткіздік. Менің таңдауым, негізі мен ойлаған, бірдеңені жасап, оны сату, шығару, мені кемес, мен қолымнан келмейді деп. Бірақ ең қызығы мүмкін сол қазақылықты, ойы өрнекті, бір ұлттық нақышты ұнатқаннан болар. Сол дизайнерлік үйге түсті, көңілім соған ауды. Барып көрдім, енді қазір қолымнан келген келмеген сюжеттен көріп байқа жатасыздар. Соны таңдадым. Және Айханымда баған айтып өткендей, кез келген кәсіпті ашқан адам біріншіден жақсы көру керек, екіншіден сол саланы толығымен зерттеу керек, және энергиясы, мотивациясы таусылмауға жетті. Сосын көп кәсіпкерлердің бір айтқаны, ешқашан ақшаны бірнеше кезекке қойып, ақша мен мотивацияны тең қойып жүру бизнесті белгілі бір деңгейге дейін көтерілгеннен кейін ары қарай бизнес жүрмей қалады. Осы нәрсені ескерсеңіздер деп өз сондай ақыл кеңестерін білдірді. Яғни сіздер сол бизнесті көру кезінде де оған көз жеткіздіңіздер. Бірақ белгілі тәуекелдердің бары рас. Кез келген бизнесті бастаған кезде ең алғашқы сәтте қызығушылық басым болады. Оттай жанып, сол іске кірісіп, сол істі дөңгелетіп алға жүргізсем, одан нәтиже көрсем, және жаңағы ең бастысы қаржылық... Ақшаң көріп тұрасың, ақшаң қалтаңда тұрасың. Мәселе мен сонда, көп кәсіпкерлер соны көздеп, қаржыға, қомақты қаржыға кенелем деп өледі. Басты қателік сол деп бұған дейінде кәсіпкерлер айтқан. Десе де осы тәуекелдерден қорықпай,
бизнес бастап кету үшін қандай жолдар бар? Сұхбаттасқан кәсіпкерлер өздерінің кеңестерімен бөлісті ме? Иә, ең алдымен маған сұхбат берген көп кәсіпкердің айтқаны, адам жалпы өз-өзін жеңу қиын ғой дейді. Ең алдымен сен өз қорқынышыңды жеңе білуің керек. Егер сенің өне бойыңда қорқыныш бар болатын болса, сен тіпті бір ай оңнан туып тұрған істі де жалғастыра алмайсың дейді. Ең алдымен өз-өзіңді жең. Өз-өзіңе сен одан кейін, сосын жаңағы мотивацияны ақшаға емес, қалай өзіме бір жан рахатын сыйлайтын істі бизнеске айналдырамын, сосын мен осы кәсібім арқылы өзгелерге қандай көмек тигіз аламын, соны ойла, одан кейін барып қаржы болсын дейді. Не берген кеңестері осы бастарды. Яғни хоббиді қаржы әкелетін табысқа айналдыру жолын қарастыру керек, иә? Мен де кәсіпкерім, мысалға, солай айтқан болатын, өйткені ол кісі өзі былай айтқан, басында жұмыс істегенде бір 3 жылдай табыс көрмедік деді. Алған табысын бірден сол бизнеске қайттан айналдыруға салатынбыз дейді. Енді қазір мен 3 жылдан кейін енді ғана табыс көре бастадым дейді. Шынымен де солай, басында өзің құя бересің, одан кейін бір қаншама уақыт өткеннен кейін ғана сол бизнесін жемісін көре бастайсың. Және кәсіпті бастаған кезде ең басты мәселе осыған назар аудару керек, және дайын болу керек. Жаңағы Айханның айтып өткені, табыс шығынның толығымен өтелуі және жауап қана қоймай табыс әкелуіне қатысты. Көп кәсіпкерлердің, біздің спикерлердің айтқаны қаржылық сауаттылық. Өз-өзіңді дамытуға, қаржылық жағынан өзің оқуға болмаса, жауапты адам таңдауға, жалдауға, жаңағы қалай тарылып қалмау. Соған бағыттап, ақшаны болсын, күш-жігерді болсын, сол жағында мықты ұстап тұру. Өйткені сен қанша айтқанмен үлкен қаржымен жұмыс істейсің, сенің үлкен қаржы тапқың келеді, сол үшін де сен соған сай күш жұмсауың қажет. Ақсап жатқандар болды ол жағынан. Тіпті өзінің жаңағы кассасы дейміз қой, сонымен бизнестің кассасын шатастырып, бұлығып, шығыны қайда, табысы қайда, өзінің кеткен бір дүниені жасауға кеткен шығын қанша, сонында есептей алмағандар болған. Яғни кәсіпті бастамас бұрын тағы бір ерекше ескеретін жайт, ол қаржылық сауаттылықты дамытып барып кірісу керек. Жан жақты, былайша айтқанда, тәуекелдерді қарастыру керек, мүмкіндіктерді теңестіру керек, одан кейін барып кәсіп бастауға болады. Бұл саланы таңдаған кезде бірнеше қызметті өздеріңде істеп көргендеріңді білем. Соның бірімен қазір танысып алайық, Айханым, өзің барып істеп көрген мейрамханада қандай қызметтер атқардың қазір. Көрермендерімізбен бірге көрейік. Барлықтарыңызға сәлем, мен бүгін Ричи мейрамханасына қайта келдім. Естеріңізде болса, біз отбасылық бизнесте дәл осы мейрамхананы сіздерге көрсеткен едік. Енді барлық бизнеспен танысып, біліп, көргеннен кейін, мен нақты осы кәсіпке тоқталып, ішкі жұмыстарымен жақынырақ танысуға бел будым. Сол себепті біз осындамыз, ендеше кеттік. Ботагөз ханым, сәлеметсіз бе? Қалдарыңыз қалай? Сәлеметсіз бе, жақсы. Біз сіздерге қайта келдік. Иә, қош келдіңіз. Рахмет. Ботагөз ханым, енді бізге осындай кәсіпті қалай жүргізу керек екенін үйретіп, түсіндіріп берсеңіз. Және сіздердің осындай әдемі ресторандарыңызда мен 3 күн тәжірибе өтсем деген ниетім бар. Жақсы, қуанышты боламыз. Керемет, ендеше бастайық. Қазір біз сізбен ресторанымызды қарап, таныстырып өтейін, одан кейін бүгін бізге азық түлік келгелі жатыр, соны біз сізбен бірге қабылдайтын боламыз. Және осында біздің маңызды әрі ыңғайлы бөлмелердің бірі біздің ас үйіміз. Барлық тағамдар осында орындалады, барлық напитоктар осында дайындалады. Одан кейін ресторанның ең маңызды әрі бизнесменнің ең осылай көрсетіп, оны жақсы жағынан көрсететін кассасы бар. Және біздің кішігірім бөлмеміз бар. Мұнда бізде кішігірім бөлме, мұнда көбінесе тренингтер, мастер-класстар өткізіледі. Мұнда тыныш, әрі ыңғайлы бөлмеміз бар.
Ал енді балалар зонасына көшейік. Бұл біздің аналарымыздың және балалардың ең сүйікті жері балалар зонасы. Осында балалар туғаннан бастап 7-8 жасқа дейін ойнайды. Бұл біздің асымыз және поварымыз Жандос. Жандос, қане? Осында келіңіз. Ол сізді ертең біздің асымызбен таныстыратын болады. Өте қуаныштымын, я ертең сіздерден тәжірибе өтетін боламын. Қазір мынау біздің қоймамыз. Жалпы азық-түлікті сіздер күнде аласыздар ма? Жалпы ол процесс қалай өтеді? Сіздер күнде алмаймыз. Аптасына екі рет келеді доставка. Басында біз өзіміз базарға барып, бәрін алып, яғни сатушылармен танысып, бәрін қарастырып, өздерін саласыз. Иә, өздеріңіз алып едік басында, бірінші, екінші айда. Одан кейін наладили как бы связи свои, одан кейін бізге доставка келіп, уже сатушылар бізді біледі, және біздің басты міндетіміз оның срок годностын тексеріп кеп. Жарамды ма, жарамды ма, соның бәрін тексеріп барын қадағалап аласыздар, есімді? Иә, қадағалап аласыз. Ал қанша қаражат кетеді? Әр тапсырыс 400-500 теңге, 1000 теңге шамасында. Сонда аптасына екі рет сіздер заказ берсеңіздер, 800 миллионға дейін барады, иә? Және азық-түліктен бөлек біз түрлі химиялық заттарды аламыз, яғни ол салфеткаларымыз, контейнерлер бар, одан кейін түрлі химиялық антисептик, түрлі жуатын, шаятын заттарымыз бар. Әр тапсырыс бізге осындай құжаттармен келеді, оны жинақтау темамызды. Бұл құжаттарды біздің бухгалтеріміз одан кейін базаға тіркейді. Мысалы, біз осы сокты қабылдап алғанда, біз срок годностын жарамдылық мерзімін қарап тексеріп аламыз. Екі этапта тексереміз, яғни біз тексереміз, яғни администратор немесе мен, және екіншіден поварларымыз, бармендарымыз өздерін тексеріп алады. Және складпен жұмыс істегенде складты қатты толтырмау керек, өйткені барлық тағамдарымыз көп тұрып қалмау керек, жаңадан болу керек, және жарамды болу керек, және сіздің ақшаңыз қатты тұрып қалмау керек, өйткені ол көп толтырсаңыз, ол сіздің ақшаңыз тұрып қалады деген сөз. Және мәзірдеге кестілген тағамдар бізде тексерілген фирмадан келу керек, өйткені ол сапалы, біздің білетін качество болу керек. Ал ертең біздің асымызда көбірек тәжірибе аласыз. Жақсы, дайындалып келеміз. Күтеміз. Бүгін екінші күн, дайындалып келдім. Ас үйіңізге кіресіз. Біріншіден қолымызды жуып, осы алжақ күшімізді кейін. Жақсы. Салат дайындайтын боламыз. Бізде осында өлшенген баклажанымыз бар. Тапсырысты апарып клиентке, одан кейін дополнительный заказды алып, счет әкеліңіз. Жақсы. Официанттың жалақысы, ол істеген жұмысқа байланысты, яғни ол процент алады. Оның жалақысы жұмыс жасалған. Сонда жалақысы тұрақты емес пе? Иә, тұрақты емес. Ресторатордың ең басты көрсеткіштері осында, осы бағдарламада. Бұнда бүкіл складымыз бар, виртуалымыз бар. Жарамсыз тағамдарды біз осында, бухгалтеріміз осында тіркейді. Яғни бүкіл бухгалтеріміз осы программада көрсетіп тұрады. Мысалы, осында көрсете аламыз.
сізде осындай мейрамханаңыз болса, онда сіз жан-жақты жұмыс істеуге дайын болу керексіз. Онсыз болмайды. Енді мен осындай мейрамхана ашқым келсе, маған қандай кеңес бере аласыз? Ең маңызды деген кеңестеріңіз айтып бересіз бе? Біріншіден ол концепцияны құру, яғни қандай сізде ас үй болады, ол турецкая кухня немесе восточная кухня немесе фастфуд болуы мүмкін, клиенттеріңіз кім болады, яғни ол отбасылық адамдар немесе керісінше бір жас өспірімдер болуы мүмкін. Сол концепцияны толық құрылуыңыз керек, оған байланысты сіз орын таңдайсыз сіздің кафемізге. Одан кейін дизайнермен, жұмысшылармен ремонт барысында уже сіз мәзірді құрастыра бастайсыз, яғни поварды, администраторларынды алып, олар басынан бастап сізбен бірге жұмыс жасау керек. Асқысы бар адамдарды шақырып, оларды сол тағамдарды алып, дәм татқызасыз оларға, иә. Одан кейін жақсы-жақсы деген, жарамды деген позицияларды таңдайсыз сіздің менюіңізге, мәзіріңізге. Және соңғысы, бірақ ең маңыздысы деп алам, ол маркетинг және жарнамаңыз. Ол қай площадкаларда сіз өзіңіз кафеңіз туралы айтасыз. Мысалы, ол Инстаграм болуы мүмкін, блогерлардың парақшалары болуы мүмкін, ол офлайн реклама болуы керек. Мысалы, жақын тұрған үйлерге парақшаларды салып, ондай да жарнама болады. Рекламаның түрі әртүрлі болуы мүмкін, бірақ ол өте маңызды. Және реклама ешқашан тоқтамау керек. Сол осы басты кеңестерім. Көп сізге рахмет айтамыз. Айтып жатқан кеңестеріңізді барлығының мен өзім мұқият сақтап алдым. Енді болашақта осындай мейрамхана ашып жатсам, сол кеңестерге міндетті түрде жүгінемін. Сізге де рахмет айтамын. Сәттілік тілеймін. Рахмет. Мен қымбатты көрермендер, өздеріңіз байқағандай, әріптесім Май ханым бірнеше қызметті өзі атқарып, жалпы кәсіпте қандай қиындықтар барын көрді. Енді өзінен сұрайық, Ай ханым. Сонымен осы атқарған жұмыстарыңның ішіндегісі ең ауыр қайсы болды? Яйжан, шынымен де осы тәжірибе мен үшін үлкен бір сабақ болды. Себебі бизнес ашқаннан кейін мен бастықпын деп отыруға болмайды. Бизнес аштым ба, барлық жұмысты өзің білің керексің, және сол жұмысты өзің атқара білің керексің. Өйткені, мысалға, мен мейрамханаға барып келдім ғой, ол жерде мен аспазда болдым, даяршыда болдым, еденді де жудым мысалға. Өйткені, соның барлығына ұялмай жұмыс істеу керек, өйткені ол өзінің кәсібін. Ал ең қиыны мен үшін, мысалға, аспаз жағы болды, өйткені онда, мысалға, итальянский бір тамақта тағамдарды жасайды, мысалға, мен үшін өте қиын болды. Сол жағынан кішкене қиналып қалдым. Арғырай барлығы жақсы, ыңғайлы, өте қызықты болды. Және бухгалтерия жағында қарастырдық. Ол жағы да енді кішкене қиындау. Осындай бизнесі бастардың алдында міндетті түрде бухгалтериядан тренинг, мастер-класс болсын, барлығына барып үйреніп алу керек. Сол мен үйренгенім. Бірақ енді өте қызық болды. Біз үш күн бойы, мен тәжірибе өтіп жүрдім, үш күн бойы әртүрлі клиенттер келеді, әртүрлі адамдар келеді, біреуі бір нәрсе ұнамай қалса, біреуге тағы да бір нюанстар, минустар көріп қалады, сол жағынан да бір қиыншылықтар болды. Сол үшін адамдармен тіл табысып сөйлесе алу керек, сондай жағдайлар болған кезде. Демек, кәсіпті бастаған кезде адам бар жан тәнін салып жұмыс деп, барлық сол жердегі қызметті атқаруға дайын болу керек. Мына бастықтан бастап даяшыға дейін. Соның ішінде тіпті есеп жүргізу, бастапқы кезде барлығы ол сол кәсіпті бастаған адамның мойнында болатыны белгілі. Және жаңағы дипломат болу. Кез келген адамның тіл табысып кету ең басты қасиеттердің бірі десе болады, кәсіп бастаудағы. Ай ханым, енді өзің бірнеше қызметті көрдің, сен сияқты әйгерім де бізде, өзі барып, бір кәсіпті бастап бірнеше күн тексеріп, зерделеп көрді. Қай кәсіп? Қандай қызметтерді атқардың? Мен жаңа айтып өткендей,
қазақилыққа, әсіресе ол қазіргі заманда бір трендке айналып келеді ғой. Біздің ой-өрнекті, қазақша сөзді, әдемілеп айтып жеткізу, көрсету, кәдімгі тренд. Yeah, кәдімгі тренд. Адамдар жақсы қабылдайды. Ол қазақ тілді аудитория болсын, орыс тілді аудитория болсын. Сосын соны байқап көрейін дедім. Оның үстіне қазір сюжетте де айтып өтем. Жаңағы құрбы-құрдастарым жанында жүрген адамдар айтады енді. Сен үйлесімді кинесің, талғамың бар сияқты, түстерді үйлестіре аласың деген сияқты. Содан бәлкім қолымнан келер деп бастап көрдім. Бірақ енді соңына қарай сәл өзгерем. Оны ашып айтпайын қазір. Иә, біздің көрермендерге де қызық болар. Сондықтан бәріміз бірге тамашалайық. Армысыздар, біз осы бағдарламаны қолға алғанда көрермендерге, оның ішінде мен де бармын, белгілі бір кәсіпті таңдап, сол салада бір істі қолға алуға жәрдемдесу болған. Бірнеше бизнес түрін көрдім, таныстым, бірақ соның ішінде мені қызықтырғаны және қолымдан келеді ау деп ойлағаным сән саласы болды, нақтырақ айтқанда киім дизайнері, тігін саласы. Өзімді мақтағандай болмайын, бірақ таныстарым маған талғаммен киінесің, түстерді үйлестіре аласың, бәлкім сенің қолыңнан келер деген пікір айтатын. Бүгін соны байқап көрмекпін. Бұл ретте маған өздеріңіз білетіндей алдыңғы бағдарламаларымызда болған сән салоны, сол жердің негізін қалаушы Арай ханым көмектеседі. Олай болса, бірге көрейік. Қолында ине жіп ұстамайтын қыз келіншек жоқ шығар қазірдің өзінде. Ешқандай қорықпай бастай беруіне болады. Оған белгілі бір қаражат керек деп отырмау керек. Қазір не бір гранттар жақсы мемлекеттің атынан бөлініп жатыр. Барлық конкурстарға тегін оқылып жатқан сабақтарға қатысып бастап кетсе болады. Мынаның етек жағы осылай бос қала ма? Бір қарағанда жеңіл көрінгенмен, мен ойлағанда жеңіл емес екен. Енді байқағандарыңызда мен машинканы қолыма ұстағаннан кейінде тіпті қалай қолымды алуым керектігіне дейін Арай ханым айтып ескертіп жатыр. Бірақ мен енді бұдан жасып қалмаймын. Көре береміз ары қарай. Кеттік. Енді құрметті көрермен, неге мынандай шағын ғана тігін машинасы деп ойлап қалмаңыздар. Жаңадан бастаған, енді ғана қолын үйретіп жүрген адамға ең ыңғайлысы осындай тігін машинасы екен. Әрі қарай үлкен бұның өзге де түрлеріне бет бұруға болады. Ең алдымен қарапайым осы машинканы меңгеріп алған дұрыс екен. Оны маған жаңа айтып ескертті. Енді бұл іс инемен жіпті сабақтаудан басталады. Әлі бұдан бөлек, бұны жалға беруге, сатуға арналған жерді таңдау, әкімшілік жұмыстар бар деген сияқты. Е, тек отырып алып тігумен ғана шектелетін жұмыс емес. Мынанша жете ме? Мынанша. Бекі үшін ба? Мықты? Мұнда осылай өткізейін.
Өзеріңіз көргендей салонға келдім, тігіп көрдім, әшке келіп көрдім дайым бұйымдарды. Бірақ шынымды айтайын, оңайға түспеді. Бәрін қатырдым деп айта алмаймын, бірақ бағамнан дай бір ой келді. Бәлкім олардың дизайнын құрастырып беру деген сынды. Немесе байқаған шығарсыздар өздеріңіз салонда түрлі әшекей бұйымдары бар. Бәлкім соларды жалға беру, жағын ойластыру деген сияқты. Дегенмен алған бетімізден қайтпаймыз. Кәсіптің оңай өрге басып бірден жүріп кететіне ешкім кепіл бермейді. Бастысы қызығушылық болса, жеткілікті деп ойлаймын. Ары қарай әркімнің өз қолында. Кәсіп бастаушыларға, мен сияқты қызығушылығы бар жандарға тек сәттілік тілеймін. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Бәріміздің ақшамыз көп, уайым қайғымыз жоқ болсын. Аман болыңыздар. Қымбатты көрермендер, міне әріптесіміз Айгерімнің де кәсіпте қандай икемі бар екенін көрді, қазір өзінен сұрап, қандай қиындықтарға тап болды, соны анықтап білейік. Сонымен сюжеттің соңы жағында қиын екен деген сөздер көп болды. Неге? Өйткені жаңағы ол тігу ғой, қолдан жасау. Егер сіз тігінен хабарыңыз болмаса, барып бірден тігін машинасына отыра қалып істеп кетемін деген негізі бос сөз екен. Мен ол біресе жібім матасып, біресе жабысып қалып, қисық кетіп сондай болып жатты. Сосын жаңағы маған қарай тәлімгер дейміз бе? Сол жердің жауапты меңгерушісі айтып жатыр да, сіз мүмкін тігін курсынан өтерсіз алды мен деп. Жаңағы сұхбат басында өзіңізді айтып өттіңіз ғой бағдарламаның. Бізде ең басында қызығушылығымыз өте қатты болады. Күш-жігеріміз тұра тасып, мен қазір барып тауды қопарам дейтін. Солай барып отырып мен де кірісіп кеттім, бірақ жаңағы бәрі мен ойлағандай керемет мінсіз болмай қалды. Сосын бағдарламаның соңғы жағына қарай мен ойлай бастадым. Бәлкім тігу менің қолымнан келмейтін шығар. Мүмкін мен осыларға бір жаңағы түстерді тамаша үйлестіресің дегенге, может мен мүмкін мақсаттанып қалдым. Мүмкін сол мен дизайнын ұсынып көрейін. Ою-өрнекке қатысты бірдеңелерді оқып біліп алайын. Өйткені мысалы біз бір қошқар мүйізді айналдық деп басымызға да, аяққа да, белге де жабыстыра береміз. Ол негізінде болмайды. Былай қарасақ, әр ойдың өзінің шығу тарихы мен қолданатын жері бар бөлек. Неге мен сол жағын қарап көрмеймін деп ойланып көрдім. Тіпті тігу қолымнан келмей жатса. Сосын әшекей бұйымдарға қызығам қазақша. Жаңағы салоннан байқаған боласыздар, бір бұрышында бөлек жалға берілетін жаңа түрлі шашбау, сақина, тұмардың түр-түрлері бәрі бар. Мүмкін осыны сатып көрермін, жалға беріп көрермін, мүмкін солай өткізе алармын дегендей бір шешімге келдім. Осылай мұңғы бұлдым. Ана машина жоғалып кеткен жоқ, керісінше. Мысалы жаңа бір саланы таңдадық қой, бірақ соның ішінде өз қанша бағыты бар екен. Қанша бағыты бар, қарап көріп жаңағы ойымда мына жақта түрлі фотосессия ұйымдастырып жатырмын, мына әшекеймен былай түсірсек, мынамен былай түсірсек деп. Идея бар. Иә, идея бар, бетім қайтып қалды деп айта алмаймын. Одан әрі қызыға түстім негізі. Жаңағы бағыты өте көп, қайсысын таңдамасаң да. Сондай шешім. Енді осы тәжірибеден өткеннен кейін өзіңе не түйдің? Жаңағы түйгенім бәлкім тігін менікі емес, біріншісі отырып тігу мүмкін менікі емес. Екіншісі, бір саланың өзінде бірнеше бағыт бар, әрқайсына терең үңіліп, ішінен біреуін болсын алып шығуға болады. Ең соңғы бір және ең үлкен түйгенім ол әр нәрсе бірінші көрінгендегідей әдемі әрі жеңіл емес. Ал тәлімгердің ең өзіңе ұнаған кеңесі қандай болды? Тәлімгердікі сенің қолыңнан кемейді деп айтпағаны, ұсыныс альтернатива дейміз ғой, соны ұсынып отырды. Бәлкім мынаны оқып аларсың, бәлкім мынаны көрерсің, мынау болмай жатса мынаны байқап көр. Сол нәрсе шынды айтсам жігерлендіріп отырды. Енді осы тәжірибеден өткеннен кейін екеуің де кәсіп бастайтын болдыңдар ғой. Иә, негізі бастаймыз. Негізі сол.
жаңағы өз-өзіңе бастық болған күшті ғой. Бірақ қалай болғанда да ең бастысы ол жерге белгілі дайындықтармен, белгілі тәжірибемен бару керек. Тәуекелге бармас бұрын міндетті түрде сол кәсіптің айналасындағы ең өзіңе қажет деген білімдерді зерделеп зерттеу керек, және сол нарықты да міндетті түрде назарға алу керек, оны да ұмытпаған абзал. Менің тәлімгерімнің тағы бір айтқаны, сенде бизнес жоспар бар ма деп сұрады мені. Мен айтам, жоқ, менікі бәрі қиялымда, олай болмайды, менде екі бизнес жоспар бар дейді. Бірі сәтті шыққан күндегі, екіншісі барлық тәуекелдерді ескере отырып жасаған бір сәтсіздіктерден құралған бизнес жоспарым. Өте дұрыс айтқан. Сенде осындай екі жол болу керек кемінде. Соны нақтылап ал деп маған бір кеңес берді. Бұл кеңес біздің көрермендеріміздің де кәдесіне жарайды деген ойдамыз. Себебі бұл кісілерде қандай кәсіп бастасам деген ниетпен біздің бағдарламаны басынан аяқ көрді деген үміттеміз. Сонымен қыздар, алдағы уақытта енді бастайтын кәсіптерің оңынан болсын. Әмін, рахмет. Біздің мына шағын және орта бизнестің дамуына, одан кейін барып экономикамыздың өрлеуіне алдағы уақытта өздеріңде үлес қосасыңдар деген үміттемін, сенімдемін. Рахмет. Сондықтан табыстың кілтін тауып алдағы уақытта табысты бола түсіңдер деймін. Рахмет. Сонымен жобамыз өз мәресіне жетті. Әр бағдарламада кәсібін дөңгелеткен нақты бизнесмендермен таныстық. Кейіпкерлеріміздің әрқайсысы табысқа жету жолындағы құнды кеңестерін ортаға салды. Кәсіп бастауға бел буған әйгерім мен Айханымға тек сәттілік тілеймін. Қымбатты көрермендер, сіздер де табыстың кілтін табыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Айжан Ілиясқызы, табысты болайық.